Беларусь астанасында ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымы, ұжымдық қауіпсіздік кеңесінің мерейтойлық сессиясы аяқталды. Соның нәтижесінде декларация қабылданды. Айта кетейік, мемлекет басшысының қарауына бұл жолы бір декларация, үш мәлімдеме, екі халықаралық шарт секілді жалпы саны 20-дан астам құжат ұсынылған болатын. Олардың барлығы да бүгін қабылданды. Дәлірек айтқанда, Сириядағы және оның төңірегіндегі ахуал туралы Таулы Қарабақ жанжалын реттеу жөніндегі Еуразия қауіпсіздік ынтымақтастық ұйымының Минск тобы тең төрағалығының ара ағайындық күш жүгіріне қолдау көрсету секілді маңызды мәселелер бар. Алқалы жиынға қатысу үшін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Минскіге арнайы барған болатын. Келелі кеңестің жұмысына Ресей, Беларусь, Армения, Тәжікстан мен Қырғызстанның президенттері де қатысты. Айта кету керек, ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымына келер жылы Қазақстан төрағалық етеді. Казахстан поддерживает и готов подписать юбилейную декларацию, в которой отмечены наши совместные достижения за прошедший период. Мы благодарны, что вашим решением передается руководство организации Казахстану, председательство в 2018 году. В связи с этим нами разработаны соответствующие приоритеты деятельности. И они следующие по пяти направлениям. Первое. Расширение инструментов взаимодействия государств-членов ОДКВ в военной сфере. Второе. Организация практического военно-технического сотрудничества государств-членов ОДКВ. Третье. Участие ОДКВ в формировании международной системы глобальной по противодействию терроризму. Четвертое. Совместные методы реагирования государств-членов ОДКВ на угрозы кибербезопасности. Пятое. Повышение эффективности мер по противодействию незаконному обороту наркотиков. В завершение выступления вношу предложение о проведении следующей сессии Совета коллективной безопасности во втором полугодии 2018 года в городе Астане. От имени моих коллег, я думаю, они согласятся. От имени осы жерде отырған әріптестерінің атынан Нұрсұлтан Әбішұлы сізді алдағы сессияға айқындаған басымдықтар үшін алғысымды айтам. Ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының ұжымдық қауіпсіздік кеңесіне төрағалық етуіңізбен құттықтаймын. Алдағы жұмысыңызға тек қана сәттілік тілеймін.